Hello, how are you? Салем, қалайсыздар? Today, we will talk about module 5. We will answer to the question, where is it? Бүгін біз модуль 5, 5-ші модульдегі сабақтарымызды жалғастырамыз. Бүгін біз қайда деген сұраққа жауап беруді үйренеміз. Бір нәрсенің қайда екенін, қайда тұрғанын айтып үйренеміз. Бұл жаттығуымызды бастамас бұрын бізге жаңа сөздер үйреніп алу керек. Бұл жерде біз көп жаңа сөздер көріп тұрмыз. Ойыншықтардың түрлері бар. Соларды бірінші жаттап алайық, көріп алайық, солармен танысып алайық. Одан кейін жаттығуымызды бастаймыз. Look and listen. Doll. Kite. Robot. Ball. Teddy bear. Өте жақсы. Яғни біз кейбір сөздерді қайталап алдық. Бұл ойыншықтардың түрлері, мысалы, робот, бұл робот. Сөйлетте көріп отырғанымыз, мысалы, велосипед сөзін біз өткен сабақтарда өткен болатынбыз. Велосипед бізде bicycle, bicycle. Келесі бізде доп, ол бол, батпырауық, кайт, аю, ойыншық аю, ол теди бей, және қуыршақ, ол дол, дол. Яғни қазір біз осы сөздердің қайда тұрғанын айтып үйренеміз. Ол үшін біз мына жерге назар аударайық. Бір нәрсенің қайда екенін сұрау үшін біз where is, одан кейін сол заттың атын айтамыз. Мысалы, where is the doll? Қуыршақ қайда? Ал енді оның қайда екенін айту үшін біз мына сөздерді қолданамыз. In ішінде, бір нәрсенің ішінде, on үстінде, және under астында деген үш сөзді қолдануымыз керек бұл жаттығуда. Мысалы, where is the doll? Қуыршақ қайда? On the desk. Партаның, яғни үстілдің үстінде. Мұны енді қараңыздар, сіздер мұна жерде шкаф, үстел, орындық, төсек деген заттарды да көріп тұрсыз. Бұл сөздерді сіздер өткен 90-дарда отбасы туралы тақырып өткенде, сыныптағы заттар туралы тақырыптарды өткенде жаттаған болатынсыздар. Естеріңізге түсіріп алу үшін соларды бір қайталап алсаңыздар болады. Ал енді біз 7-ші жаттығуымызды бастайық. Exercise 7. Circle 6 differences in picture B. Яғни 7-ші жаттығу B сүретіндегі, B сүретіндегі 6 өзгешеліктерді дөңгелектеп сыз дейді. Біз қазір сонда A мен B сүреттен салыстырып отырамыз. Және B-де қандай зат A сүретіндегіге ұқсамайды, соны бір дөңгелекке сыз қоямыз. Енді мысалы сол жағынан бастайық. A сүретінде бізде шкафтың үстінде не бар? Bicycle, велосипед. Ал B-де бізде kite. Яғни бұл басқашада A мен бірде емес. Соны енді былай сыз қоямыз. Дөңгелекке сыз қоямыз. Белгілеп қоямыз өзімізге. Одан кейін келесі бізде A-да төсектің үстінде доп болса, B-да велосипед тұр. A-да бізде төсектің астында кайт болса, кайт дегеніміз ол батпырауық, ал B сүретінде төсектің астында бізде доп тұр.
Одан кейін A суретінде бізде ойыншық аюымыз Teddy Bear, иә? Ойыншық аюымыз стул орындықтың үстінде болса, ал B суретінде астында тұр, иә? Және де робот үстелдің үстінде робот, қуыршақ the doll үстелдің астында, иә? Осындай бізде өзгешеліктер бар екен, иә? Бұл екі суретте. Қанша өзгешелік табуымыз керек? 6, иә? Санап көрейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 өзгешелікті таптық, яғни 6 заттың басқаша орында тұрғанын таптық. Ал енді біз сол туралы сұрақ қоямыз. Where is? Одан кейін уже заттың атын айтаймыз, ойыншықтың атын айтаймыз. Одан кейін оның қайда тұрғанын айтуымыз керек. On the desk. Я, например. Мысал. Мына жердегі the doll сөзім орнын басқа да ойыншықтардың атауымен өзгертіп отырамыз. Және олардың қай жерде тұрғанын екінші сөйлемде айтуымыз керек. Ал енді бірінші сол жағынан, сол жағындағы заттардан бастайық, иә, суреттің сол жағында. Солардан сұрақ қоямыз. Одан кейін соған жауап береміз. Where is? Бірінші затты айтайық, мысалы. Where is the bicycle? Yeah? Where is the bicycle? Where is the bicycle? On the cupboard. Yeah? На шкафты біз ағызша cupboard деп айтаймыз. On the cupboard. On деген, не деген? Үстінде деген. Yeah? Шкафтың үстінде тұр екен. Yeah? Келесі, бізде ол робот. Yeah? Робот. Where is the robot? Yeah? Робот қайда? Деп сұрады. Робот қайда тұр? Робот шкафтың ішінде тұр. Я? Ішінде тұр. Соны қалай айтамыз біз? Ішінде деген қалай? In, одан кейін шкаф, я? In the cupboard. Where is the robot? In the cupboard. Өте жақсы. Келесі бізде мысал. Доп, я? Доп бізде қайда тұр? Төсектің үстінде тұр. Қазір енді біз үстінде деген сөзді қолданамыз, я? On. Үстінде деген он. Where is the ball? Where is the ball? On the bed. Yeah, on the bed. Төсектің үстінде. Келесі бізде what proud. Where is the kite? What proud деген kite еді, я? Естеріңізде болып. Естеріңізде шығар. Жаңа біз сабақтың басында тыңдап кеттік, я? Осы туралы сөздерді. Where is the kite? Ол қай жерде? Төсектің астында. Астында деген бізде under. Yeah? Where is the kite? Under the bed. Келесі бізде ол ойыншық аю. Yeah? Teddy bear. Оның алғашқысы. Where is the teddy bear? Yeah? Ол қай жерде тұр? Орындықтың үстінде. Үстінде деген бізде on болады. On the chair. Орындық деген бізде chair. On the chair. Where is the teddy bear? On the chair. Және ең соңғысы бізде қуыршақ. Қуыршақты бізде ол мысалда келтіріп жасаған. Yeah? Where is the doll? On the desk. Сондықтан біз оны жасамаймыз. Өте жақсы. Сіздер көп нәрсе, бұл жақтарда көп нәрсе үйрендіңіздер деп ойлаймын. Енді сіздер үйдегі өздеріңіз білетін заттарды қай жерде тұрғанын айтып қайталасаңыздар болады. Мысалы, ручка қай жерде, қарындаш қай жерде, стөлдің үстінде, немесе шкафтың ішінде, немесе сөмкемнің ішінде деген сөйлемдер үйде құрап өздеріңіз жаттықсаңыздар болады. Ал біз келесі жаттығуға көшеміз. Сегізінші жаттығу. Сегізінші жаттығу да не деп айтқан? Sing the my toy song. Sing the my toy song. Yeah? Менің ойыншықтарым атты әнді айтыңыз дейді. Біз қазір бұл әнді тыңдайтын боламыз.
сіздер бірге қайталауға тырысасыздар. Болады. Let's sing. Өте жақсы, иә? Бұл жерде балалар өздерінің ойыншықтарын, қандай ойыншықтар бар екен айтып кетті, иә? Ал енді біз сіздермен келесі бетке көшейік. 63-ші бетте 9-ші жаттығу. Page 63, exercise 9. Let's listen. Қане тыңдайық, иә? Бұл жерде Энди мен Лемнің әңгімесі, оны тыңдайық. Look at my room, Andy. Менің бөлмеме қара, Andy. Yeah? Wow. Wow, деп таңқалып жатыр, yeah? I've got a lot of toys. I've got a lot of toys. Toys деген не? Ойыншықтар. I've got деген менде бар. Менде көп ойыншықтар бар дейді. Көп ойыншықтар бар деп мақтанып жатыр. I've got a doll and I've got a car. I've got a doll and I've got a car. Менде doll дегеніміз не? Doll деген қуыршақ. Менде қуыршақ бар дейді. Және car деген машина. Менде машина бар дейді. And look, I've got a pink bike too. And look, I've got a pink bike too. Yeah? Және қара, менде қызғылт велосипед те бар дейді. Yeah? I've got a pink. Pink деген қызғылт, bike деген велосипед бар дейді. Көрдіңіздер, Лейлида қанша көп ойыншықтар бар, иә? Ол өзінің ойыншықтарын көрсетіп, Эндиге мақтанып жатыр. Ал енді 10-ші жаттығу, answer the question. Answer the question. Сұраққа жауап беріңіз дейді. Иә? Қай сұраққа? Мына жерде тұрған сұраққа. What toys has Lily got? What toys has Lily got? Иә? Лилида қандай ойыншықтар бар дейді. Ал енді қарайық, иә? Бірінші суретте Лили өзінде қандай ойыншықтар бар екен айтты ма? Жоқ, айтқан жоқ. Екінші суретте айтты ма? Қандай екен? Айтқан жоқ, менде көп ойыншық бар деді болды, иә? Бірақ қандай ойыншықтар бар екен айтқан жоқ. Үшінші суретте Лили қандай ойыншықтарын көрсетті? I've got a doll. And a car, yeah? Қуыршақ және машина. Есімізде сақтап тұрайық, yeah? Және де онда тағы қандай, төртінші суретте қандай ойыншық бар еді? Bicycle, yeah? What toys has Lily got? A doll and a car, yeah? Яғни, Лилида не бар? Лилида қуыршақ және машина бар. Lily has got a doll and the car деп айтамыз. Lily has got a doll and a car. Yeah? Және де Лилида pink bike да бар, иә? Қызғыл велосипед де бар. Lily has got a pink bike too. Lily has got a pink bike too. Лилида қызғыл велосипед де бар деп айтамыз. Өте жақсы, ал енді біз
бұл pupils book-та жаттығылардан кейін activity book-та жасалынатын жаттығылар бар екен. Соларға қарайық және соларды жасайық. Activity book, page 34, exercise 3. Activity book, 34-ші бет, 3-ші жаттығу. Жаттығыда не жасау керек екен? Оқиық бірінші. In, on, or under. In, on, немесе under. Дейді. То есть, яғни, ішінде, үстінде, немесе астында дейді. Look, read, and answer. Look, қара, read, оқы, and answer. Жауап бер дейді. Е? Міне бізе сурет тұр. Суреттің астында бізе сұрақтар тұр. Е? Сұрақтарға біз жауап беруіміз керек. Қайсы зат қайда тұрған, қайсы ойыншық қайда тұрған айтуымыз керек. Е? Бізге кішкене көмек ретінде сөздерді жазған, біз соның астында, үстінде, немесе ішінде деп айтуымыз керек. Астында, үстінде, ішінде деген сөздерді жаттап, есіңізде сақтап қалған боларсыз, е? Бұдан алдыңғы жаттығулардан. Үстінде деген қалай болады? On, дұрыс. Ішінде деген қалай болады? In, дұрыс. Және астында деген қалай болады? Under, е? In, on, under. Өте жақсы. Ал енді бірінші сұрақты оқиық. Where is the doll? Where is the doll? Doll дегеніміз бұл не? Қуыршақ. Yeah? Қуыршақ қайда деп сұрап жатыр? Қуыршақты зик. Yeah? Қуыршақ мында велосипедтің үстінде отыр. Yeah? Мені бізде велосипед деп, the bike деп жазып болған. Бізге тек қана астында, үстінде, немесе ішінде деген сөздерді қойып шығу керек. Yeah? Енді не деп айтамыз біз? Үстінде деген қалай болады? Үстінде деген on болады. Мұнда on the bike деп айтасыздар. Е? Where is the doll? On the bike. Екінші, where is the kite? Where is the kite? Батпырауық қайда дейді? Батпырауық бізде төсектің астында. Е? The bed деген төсек. Е? Төсектің астында деп айтуымыз керек. Астында деген бізде under. Under the bed. Е? Where is, үшінші, where is the robot? Where is the robot? Робот қайда дейді? Робот бізде шкафтың ішінде, е? Шкаф бізде cupboard, е? Мені жазылып болған. Ішінде деген қалай болады? In. In the cupboard. In the cupboard. Төртінші, where is the ball? Where is the ball? Доп қайда дейді? Доп, мені бөлменің орта жағында тұр. Орындықтың үстінде тұр. Орындық деген бізде жазылған. The chair бізге үстінде деп айту керек. Үстінде деген қалай болады? On. On the chair. On the chair. Және ең соңғы сұрақ. Бесінші сұрақ. Where is the teddy bear? Where is the teddy bear? Ойыншық аю қайда дейді? Ойыншық аю бізде қайда тұр? Үстелдің астында тұр. Үстіл деген сөз берілген, the desk, астында дегенді жасақ болды. Астында деген бізде under болды, yeah? Under the desk. Өте жақсы, жарайсызды. Ал енді келесі берілген тапсырмаға қарайық. Read and draw. Оқы және сіз, yeah? Қазір сіздерге сөйлемдер берілген. Сіздер соны өздеріңіз ойша көз алдыларыңызға келтіріп, соны дәптерлеріңізге сызыңызда. Yeah? There is a ball on the desk. There is a ball on the desk. Не дейді? Үстелдің үстінде доп бар дейді. Yeah? Ал енді көз алдыңызға келтіреміз. Үстел тұр, оның үстінде доп тұр. Және соны біз сызуымыз керек. Yeah? Дәптерлеріңізге сызып қойсаңыздар болады. Үстелдің үстінде доп тұр. Сызып қойыңыздар, е? Сызып қою үшін бұл видеоны паузаға басып тұрсаңыздар болады. Екінші, there is a boat under the chair. There is a boat under the chair. Chair дегеніміз не? Орындық, е? Орындықтың under, астында не бар? Орындықтың астында не бар деп айтып тұр? Boat. Қайық бар деп айтып тұр, е? Өткен жаттығуларда, өткен сабақтарда біз boat сөзін өттік. Орындықтың астында қайық бар дейді.
көз алдымызға келтіреміз, я орындық, оның астында қайық, я кішкентай қайық ойыншық бар. Соның суретін саламыз, я видеоны пауза қойып, дәптерімізге салып алыңыз. Келесі үшінші. There is a book in the school bag. There is a book in the school bag. School bag дегеніміз бұл мектеп сөмкесі. Мектепке апаратын сөмке. Сөмке. Сөмкенің ішінде не бар дейді? In деген ішінде. Сөмкенің ішінде не бар деп айтып жатыр? Сөмкенің ішінде кітап бар деп айтып жатыр. Көз алдымызға келтіреміз. Сөмкеге біз әркім кітап саламыз, аламыз, оны жақсы білеміз. Соны көз алдымызға келтіріп отырып, сызамыз. Өте жақсы, барлығын сіз болдыңыздар деп ойлаймын. Бүгінгі сабақ сіздерге ұнаған шығар. Сұрақтарыңыз болып жатса, комментарийде жазсаңыздар болады. Менің видеоларымды лайк басып, каналыма тіркелуді, подписаться басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі видеоларды сонда өткізіп алмайсыздар. Бүгінгі сабақ сіздерге ұнады деп ойлаймын. Сіздерді келесі жолы тағы да өзім видеоларымда көргеніме қуанышты боламын. Сау болыңыздар. I will be happy to see you next time. See you. Goodbye.